Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Эфирде болашаққа бағдар хабары. Білім кез келген мемлекеттің дамуына ықпал ететін басты фактор. 21-ші ғасырда білім мен технологияның қарыштап даму үрдісінен қалып қалмай, оған әрдайым білесіп отыру керек. Сол себепті біз бүгін білім саласына қатысты бірқатар мәселелерді талқыламақ ниеттеміз. Алдымен бүгінгі хабарымыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Аршабеков Нұрғали Рахымғалиұлы, Кәсіпқор холдингі коммерциялық емес акционерлік қоғамының басқарма төрағасы. Әлімқұлов Рамазан Сейхімұлы, білім және ғылым министрлігі, ұлттық тестілеу орталығының директоры. Смағұлова Қарлығаш Шаяхметқызы, Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім департаментінің бас сарапшысы. Жақсымбет Ғалымбек, қаржы орталығының өкілі. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 2018-2019 оқу жылында қосымша тағы 20 мың грант бөлу туралы мәселе көтерген болатын. Бұл жұмыспен тікелей білім және ғылым министрлігі айналысып жатыр. Әңгімемізді осыдан бастасақ, жұмыстар қалай жүріп жатыр? Қарлығаш Шаяхметқызы. Қазіргі таңда республикалық бюджеттен қаржыландыратын жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім бар маман даярлауға және кәсіптік техникалық орта білімнен кейінгі маман даярлау үшін мемлекеттік білім беру тапсырысының көлемі үкімет қаулысымен бекітілді. Ол үкімет қаулысы 16 сәуірде номері 199 қаулымен бекітілді. Бұл жерде жұмыстар бастап кеттіңіздер. Иә, жұмыстарды бастап, осы қаулыны іске асыру барысында білім және ғылым министрлігі мамандықтар бойынша бұйрықты дайындап, қазіргі уақытта бұл бұйрық Әділет министрлігінде тіркеуге енгізілді. Жақсы, енді осы 20 мың гранттың қосымша бөлінуі біздің білім жүйесіне, біздің жастарға қалай әсер етеді? Қалай ойлайсыз? Жалпы енді биылғы гранттың көлемі 50894 жаңа бакалавр мамандықтар бойынша бөлініп отыр. Оның ішінде айтып кеткендей 20 мың гранттың 11 мыңы жаңа техникалық мамандықтарға берілді. Бұның енді үлесі үлкен деп есептейміз, себебі жоғары білімді мамандарды даярлауға үлкен мүмкіншілік береді. Жақсы, Рамазан Сейхімұлы, қазір елдің назары ұлттық бірыңғай тестілеу орталығына ауып тұр. Енді өйткені әрбір талапкер мектеп бітірушінің негізгі сынағы осы алдымызда келе жатыр. 20 мың гранттың жаңа 11 мың техникалық мамандықтарға деп айтылып жатыр. Солар белгіленген ба қазір? Солардың мамандықтардың тізімі бар ма? Елбасы жылдың басында осы 5 әлеуметтік бастамаларды жариялаған кезде 20 мың гранттың іске асыру үшін жұмыс жасалып жатыр қазір. Енді мынау ұлттық бірыңғай тестілеуге өтініш қабылдаған кезде өзінің таңдау пәнін өзінің өтінішті белгілейді. Сондықтан жылдың басынан бастап осы министрлік тарапынан, өзіміздің ұлттық тестілеу орталығы тарапынан үгіт-насихат жұмысын жүргізіп жатырмыз. Өткені 11 мың грант қосымша бөлініп жатқаннан кейін. Ол қандай мамандықтар бойынша негізінен? Ол негізі классификатор бойынша өз мамандықтарының тізімі жазылған, сайтта барлық жерде бар. Мысалы, математика және физика комбинациясын таңдаса, 52 мамандыққа ұбыдыдан кейін жоғары оқу орнында сол мамандықтарын оқитын мүмкіншілігі бар. Сондықтан осы өтініш тапсыру кезеңінде түлектерге айтып жатқан ақпаратымыз. Және ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырып болғаннан кейін сертификат берген кезде биылғы жаңалық ақпараттық парақ береміз. Оның ішінде былтырғы бөлінген гранттар, соның ішінде техникалық мамандық бойынша қанша грант бөлінді, бір орынға қанша түлек қатысты, конкурс қандай болды, және биылғы сол мамандық бойынша қанша грант бөлінген. Сондықтан осы іс-шаралардың барлығы түлекке дұрыс бағыт беру ғой. Бағыт беру. Жақсы, біз енді ұлттық бірыңғай тестілеу туралы бүгін кеңінен әңгімелесеміз. Нұрғали Рахымғалиұлы, осыған байланысты алып қосарыңыз бар ма? Жалпы қандай серпіліс әкеледі мынау 20 мың грант? Ол бір кәсіпқорлыққа байланысты. Мысалы айтайық, техникалық болғаннан кейін ол мына тура сол бізде мына 4-ші келе жатқан техникалық революцияға байланысты Қазақстанның дайындығына қажеттілігі
ескерліп отыр. Себебі жаңа технологиялар енгізіліп отыр. Жаңа айтып отырмыз, ақпараттық технологиялар жаңа. Нанотехнологиялар. Мысалы, Қазақстанда біраз сала даму керек. Соған, мысалы, халқаралық елбасыңғай сол туралы айтып атағой, үлкен жобалар Қазақстанға кіру. Мега-жобалар. Иә, мега-жобалар. Оған байланысты, әрине, ең бірінші техникалық мамандар қажет болады. Ол кәдімгі бізде осы 4-ші революцияға лесіп қалмай, замана көшіне жүргенімізге әсер етеді. Әсіресе мен бір сол бір қуанатын жағдай деймін, мына жастардың қызығушылығын көтереді осы салаларға. Жастар демекші, Ғалымбек, жалпы қазіргі жастардың мына таңдауы қай бағытта, қандай мамандықтарды көбірек таңдайды? Енді өзің мысалға қай саланың маманысың жалпы? Мен өзім негізі Евразия ұлттық университетінің студенті болып келем. Менің факультетін таңдаған ақпараттық жүйелер факультеті. Соны бітірдім. Ақпараттық технологиялар факультетінің ақпараттық. Осыған келіп отқан жастар көп па қазір? Жаңа технологияларға. Енді қазіргі заманда бәрімізге әйгілі, белгілі, яғни технологиялар дамып атыр. Соған орай біздің жастар да артынан қалыспай, жаңадан шыққан нанотехнологиялар бар, одан қалыспай, соны білгісі келеді, көргісі келеді. Қызығушылық үлкен дейсің. Жақсы. Мырзам жерде қосатын, бізде пробный байқау сынағы өткізген кезде қазіргі статистика бойынша 25% түлектер математика, физика пәнін таңдаған екен, оның барлығы тікелей көбінесе техникалық мамандықтарға жол беретін пәндер. Соның ішінде көп қызығушылық ақпарат технология, осы компьютерлық программа, бағдарлама бойынша мамандықтардан жақсы көп қызығушылық болып жатыр қазір. Жоқ, қызық. Осы жақында ғана бір мақала шықты. Дұрбұтқан деген қазақтың жас математигі, сол айтады, біздің қазақтың математиктерінің әлемді мойындататын уақыты аз қалды дейді. Өйткені осы салада қазақтың жастары үлкен жетістікке жетіп отыр дейді. Демек, мына бағдарламаның да үлкен серпін беретіні анық. Қарлығаш Аяхметқызы, осы 20,000 грант туралы жалпы әңгіме көп, бірақ нақты ақпаратты қайдан алуға болады? 20,000 гранттың есебінен жаңағы орындар қаншаға көбейіп отыр? Бұл туралы толық мәліметті қайдан алуға болады? Енді мен жаңа айтып кеттім, мамандық бойынша бөлінген гранттың мөлшері бекітілгеннен кейін ол міндетті түрде біздің білім және ғылым министрлігінің интернетінде орналастырылады. Сонымен қатар бұқаралық ақпараттарда міндетті түрде ресми жарияланады. Содан білуге болады. Бірақ жарияланған жоқ қой. Жоқ, ол жақын уақытта бекітіледі. Әділет министрлігінен тіркеледі. Содан кейін ол барлық жерде жарияланатын болады. Сонымен қатар жоғары оқу орындарын қабылдау бөлімдерінде бұл ақпарат міндетті түрде орналастыратын болады. Жақсы, енді білім министрлігінің сайтынан, порталынан іздеп табуға болады екен. Құрметті қонақтар, енді хабарымызды журналистердің арнайы дайындаған сюжет арқылы жалғастырсақ. Бірнеше жыл бұрын жастар заңгер, экономист болуға талпынатын. Иә, бұл салалар сәнді болды. Айлығы да тәуір деген түсінік қалыптасты. Соның есебінен жалынды жастар осы мамандыққа қызығып, жұмыс табу жайын ескере бермеді. Нәтижесінде дипломы бар, қызметі жоқ азаматтар көбейді. Бұл кейінгі буынға сабап болды. Өйткені қазіргі талапкерлер таңдауға ерекше мән беріп жүр. Соның бірі Бекзат Бегматов. Техникалық саланың студенті атанған ол мамандығымен мақтанады. Себебі бұл бағыттың өрісі жыл санап кеңіп келеді. Қазіргі таңда интернет желісі жалпы адамға өте қажетті болып табылады. Ол күннен күнге артып келе жатыр. Сол себепті мен ойлаймын, бұл мамандыққа сұраныс өте көп, жұмыс тауып кету оңай болып табылады. Жаһандану бүгінгі күні техникалық үдеріспен астасып жатыр. Күнде пайда болып жатқан жаңа техникалық құрылғылар сөзіміздің салмағын арттыра түседі. Оны, яғни соны технологияны игеруге біздің жастар қауқарлы ма деген сауал туындайды. Иә, біздің азаматтар епті, тек жол нұсқаса болғаны. Мәселен, сарапшылар қазақ азаматтары қазір жер серікті басқарылатын жағдайда деген жауапты айтады. Алайда ондай мамандар әлі де аздық етеді. Қазіргі су тасқын дейміз. Солардың бәрі спутникті көріп, алдын ала болжап, көріп отыруға болады. Оғанда жетік мамандар керек. Кім көрген ол алған
түсірген ана суреттерді дұрыстап айтып, оны бол жасау сол білікті мамандарын құлында. Сондықтан ол білікті маман дайындау деген, ол елімізге экономикалық пайда келтіру деген сөз. Сондықтан мемлекет техникалық маман даярлау ісіне басымдық беріп отыр. Оны елбасының 5 әлеуметтік бастамасынан аңғару қиын емес. Мәселен, жылда бөлінетін 54 мың грантқа биыл тағы 20 мың грант қосылатын болды. Оның 11 мыңы дәл осы техникалық салаға тиесілі. Сюжетте көргенімізде елімізде жалпы техникалық мамандықтарға басымдық беріліп отыр екен. Рамазан Сейхімұлы, ұлттық тестілеу орталығы осы мамандықтарға байланысты емтиханға дайындап отырған сауалдарының сапасы қалай, сіздердің жалпы дайындықтарыңыз қалай, осы туралы кеңірек әңгімелеп берсеңіз. Ұлттық бұрынғы тестілеуде жалпы тек қана техникалық мамандықтар емес, біз негізі екі пән таңдау деген кезде 10 комбинация бар. Сол 10 комбинация бойынша сұрақтарды, тест сұрақтарды дайындаймыз. Соның ішінде математика, физика бағана айтып кеткенде, сол комбинацияны таңдаған кезде ғана техникалық мамандықтарға түсетін мүмкіншілігі болады. Қазіргі таңда үгіт-насихатты жүргізіп жатыр. Осы ұлттық бұрынғы тестілеуге кірген кезде оқушылар осы биылғы бөлінген грантқа сәйкес техникалық гранттан көп грант бөліп атқаннан кейін мүмкіншілік көп еттіп, осында жұмыс жүргізіп жатырмыз қазір. Оқуға түсу, грант алу мүмкіншілігі көбірек қой, техникалық мамандық бойынша? Көп. Бірнеше рет көп былтырға қараған кезде. Негізі сөзін ашы керек, биыл былтырда үлкен көмек көрсетіліп атыр. Білім саласында бұдан грант жақтан да кейінгі өткен бір 5 жылдың ішінде бір 30 мың гранттың шеңберіне жүретін едік біз. Ал былтыр 10 мың грант қосылды, биыл тағы да 20 мың қосылып атыр. Ол біздің білім саламызда үлкен көмек, үлкен бір қолдау болып атыр. Жақсы. Қарлығаш Айхметқызы, жалпы осы жаңа айтылып жатыр, мына 4-ші өнеркәсіптік төңкеріс болды, жаңа мамандықтар пайда болды деп. Соның ішінде жаңа гранттарда қандай мамандықтар бар? Осы жаңа пайда болып жатқан мамандықтар ескеріліп жатыр ма? Қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Енді қазіргі уақытта жұмыс беруші жоғары оқу орнына барып, өз ұсынысын беруге мүмкіндігі бар. Әрбір мамандықтың шеңберінде мамандыру арқылы әр деңгейдегі маман дайындауға құқылы қазір жоғары оқу орындар. Соның ішінде жаңағы біз айтып кеткен IT мамандықтар жатады, оның ішінде жаңағы ақпараттық қауіпсіздік мамандықтары, робототехника жаңағы мамандықтар. Гранттарға енгізіліп жатыр осылар қазір. Нанотехнологиялар бойынша әр мамандықтың ішінде сол мамандыру арқылы осы мамандарды даярлауға үлкен мүмкіндік бар. Енді гранттар беріледі, біздің жоғары оқу орындарымыз осындай ма жалпы? Мына осындай мамандықтарды сапалы мамандар дайындап шығаруға қалай ойлайсыздар? Қазір білім саласының реформасы парламентте жоғары оқу орнының академиялық тәуелсіздік заңын қарастырып жатыр. Ол заңның негізі мақсаты өзіңіз сұрап жатқан сұрақтың мамандықтарды министрлік емес, жоғары оқу орындар өздері айқындау керек. Өздері айқындау керек. Бизнеспен қосылып, дүниежүзінде қандай жаңа бағыттармен бірге соны ескере отырып, өздері айқындау керек. Ал келешекте министрлік тек қана бағыт бойынша грант беріледі. Техникалық бағыттарға деп пәленше грант, соның ішінде робототехника болады ма, я болмаса 2 жылдан кейін тағы да басқа бір сала пайда болатын шығар, нанотехнология жақтан. Сондықтан қазір енді сондай бір жоспарда, сондай бағытта. Мысалға Нұрғали Рахымғалиұлы, елінде кәсіпқор орталығы ретінде, холдинг ретінде сіздердің бәлкім сараптамаларыңыз бар шығар, қандай мамандықтарға сұраныс жоғары қазір? Осы егер сұраныс айқындайтын болса, қай мамандықтар бізде басымдық берілетін еді? Негізі, мысалы, егер кәсіптік техникалық білім беру саласына келсек, мұнда оқу бағдарламасы, жаңа мамандықтар туады. Оны айқындайтын жұмыс берушілер. Міне айтайық, қазіргі таңда қандай әлемде біздің экономикада жаңадан бір келе жатқан бағыт болса, соны олар өздері бізге талап етеді. Осындай бағытқа керек болса айтайық, ескі мамандық болса да оның ішінде бір құзыреттіліктер
қабілеттіліктер өзгереді, жаңа туындайды. Айтайық, мына биыл біз бір 13 жаңа бағдарлама дайырлаймыз деп атырмыз. Соның ішінде мына ауыл шаруашылығының биотехнологиялары, ауыл шаруашылығына байланысты экология дегендей көп жаңа мамандықтар қайта сұранысқа ие болды. Енді шығып жатыр. Сонда бұны жаңағы енді жоғары білім саласы да солай шығар. Бізде мысалы мынау енді ол халықаралық талап қой. Сол бағытты, соның жағы ішінде өзгерісті айқындайтын жұмыс беруші. Сонымен қатар мына біздің салада олар соған кәдімгі бір белсенді қатысады сол бағдарламаны дайырлауға. Себебі ол сонымен қатар мысалы, егер ол біз тура сол бір аймаққа, бір сол оқу орынға, сол мамандыққа дайырласақ, ол жыл бойы өзгеріп кетуі мүмкін, ішінде жаңа дүниелер пайда болып. Сондықтан біз жаңа модульдық бағдарлама деп дайындаймыз. Модуль деген өзінше бір жабық, дайын бір дүние, өзінің ішінде сол жаңа құзыреттілік отырады. Соны нәтижесін қалай өлшейміз, сол да отырады. Сондай көп модульден біз жыл бойы өзгертіп отырып, жаңағы мамандықты жөндеуімізге болады. Бір құрал жабдыққа байланысты тағы да жаңа бірнеше мамандық шығуы мүмкін ғой. Әрине. Енді елбасы өз бастамасында техникалық және ауыл шаруашылығы мамандықтар бойынша барлық жоғары оқу орындары гранттарының құнын ұлттық жоғары оқу орындарының гранттар деңгейіне дейін көтеру керек деген. Осы сөйлемдер енді мамандарға түсінікті. Осы ойды тарқатып айтып берсеңіз, Қарлығаш ханым. Енді жаңа айтып кеткен үкімет қабылданған үкімет қаулысында техникалық және технология және ауыл шаруашылық мамандықтарына мемлекеттік грант көлемі көбейді. 346,6 болса, 1000 теңге. Мұнан қазір 635,8 мыңға көбейіп отыр. Бұл енді біріншіден жаңағы жоғары оқу орындарының материалдық базасын қалыптастыруға үлкен әсер етеді. Жаңағы лабораторияларын дұрыс жолға қойып, үлкен материалдық көмек көрсетуге. Оның барлығы әрине жаңағы білім студенттердің білім алуын сапасына әсер ететіні анық. Жақсы, енді қаржы орталығы осыған байланысты нақты бір жобалары бар ма? Осы жаңа мамандықтар, IT технологияға байланысты. Қолдап отқан екі жобасы бар. Яғни қаржы орталығының бір басқармасы айналысады. Білім беру жинақтау жүйесі және білім беру кредиттері деп аталады. Жақсы. Енді біз журналистер арнайы әзірлеген бейнесюжет арқылы хабарымызды жалғастырсақ. Өңірлерден келіп қалада оқитын студенттер саны 204 мыңға жетіпті. Олардың дені бүгінгі күні уақытша баспанаға зәру. Әсіресе Алматы мен Астана жастары жатақхана мехнатын көп көреді екен. Осы мәселені шешу үшін елбасы нақты тапсырма жүктеді. Нақтырақ айтсақ, 2022 жылдың соңына дейін студенттерге арнап кемінде 75 мың орындық жаңа жатақхана салыну керек. Жоспарды орындауға жауапты органдар кірісіп кетті. Егер мақсат орындалса, пәтер жалдап тұратын студенттердің оқуға деген ынтасы еселене түсер еді. Мәселен, қазіргі күні бір студент жылына баспанаға 300-400 мың ақша шығындаса, бір жылға жатақхана құны небәрі 40 мың теңге төңірегі. Чехияны алсақ, олар 75 доллар төлейді айына, бірақ олардың деңгейлері аздау. Великобритания мен ақыш олар 1000 долларды төлейді, бірақ олардың деңгейлері басқаша. Әрине, біздің жатақханалардың құны Еуропа елдеріндегі бағадан анағұрлым төмен. Мұны сіз де, біз де жақсы білеміз. Дегенмен де, осы елдердегідей білім саласын ұйымдастыру деңгейіне ұмтылуымыз қажет. Жатақхана мәселесі студент үшін өте маңызды екені белгілі. Ғалымбек, бұл жұмыстар қазір қалай жүргізіліп жатыр? Бұл жұмыстар енді жаңағыдай өзіміз айтып кеткенде елбасының студенттерге жатақхана орындарымен қамтамасыз ету тапсырмасын орындау, былай айтқанда, өзгеше айтқанда алғашқы қадамы басылды десек болады. Осыған орай елбасының студенттерді жатақхана орындарымен қамтамасыз ету бойынша тапсырмасын іске асыру мақсатында министрлік тарапынан тиісті шаралар жүзеге асырылуда. Оның ішінде студенттік жатақханаларды, жаңа орындарды енгізу тұжырымдамасының тетігі әзірленген болатын. Жақсы, біз енді кәсіптік техникалық білім туралы тоқтала кетсек, жастардың келуі қалай?
Нургали Рахмалиулла. Жалпы енді аймаққа байланысты ғой, санына халқының, бірақ келу деген, мысалы енді орта біліммен емес, мына 9-шы сыныптан кейін келетін балалардың саны өте көп. Соның кейін бұлардың жағы, қызығатын балалардың жағы бағыттары, на тоқтасақ, ол робототехника, мехатроника, ақпараттық технологиялар, қызмет көрсету саласының мамандықтарын таңдайды, соған көп барады. Сонымен қатар жағы мына бұрынғы дәстүрлі мамандықтарда жаман деп айтуға болмайды. Ол жағы өңірдің экономикасына байланысты. Жағы жұмыс орны болатын болса, жағы олар қызметке дереу тұрып кететін болса, олар соны біледі де, себебі ол қалыптастыған дүние ғой өз өңірінде. Соған таңдап жалпы сол сұраныс өте көп болады. Енді қазір технологиялардың дамуымен көптеген мамандықтардың қысқаруы мүмкін деп айтылып жатыр. Осыған орай қандай мамандықтарға деген сұраныс азаюы мүмкін? Бағана сіз тоқтап айттыңыз ғой, мына кезінде енді өзімізде өте бәрінің таңдайтын экономика жағы, құқық салалары болса, мына керісінше осы 20-шы жылдан ары қарай бухгалтер айтайық. Жағы қысқарады, жағы сметашы, жағы несие жөніндегі менеджерлер, заң кеңесшісі, нотариус, сол кәдімгі сол бір өзінше бір көп сұраныс болған мамандықтар кетейін деп жатыр. Олардың енді орнын техника басуы мүмкін, әрине, роботтар басуы мүмкін. Әрине, өндірістің жағы технологиясында цифрлық жағы дүние кіруіне байланысты, автоматтандыруға байланысты. Сол бірыңғай біркелкі болған жұмыстардың көбі кетейін деп отыр. Мұрағатшы, кітапханашы дейік, провизор, курьер, пошташы. Ол енді біздің техникалық білім беру саласында кететін түрі бар. Жақсы, енді бұл орайда мамандық таңдау өте маңызды екені белгілі. Біздің жастар осы мамандық таңдау мәселесінде қаншалықты сауатты деп айтуға болады? Негізі статистика бойынша, негізі өмірдің талабы болып тұр. Еліміздің техникалық мамандыққа беріп жатқан гранттардың бәрінің жастарымыз өте мұқият танысып, грант таңдаған кезде соған сол бағытпен кете жатқан ол мәлім. Өткені баған айтып кеттім, 25% пробный, оны ертең ұлттық бірыңғай тестілеуден кейін нақты цифрасын айтуға болады. Қазір, осы қазіргі таңда 25% техникалық мамандықты таңдап отыр. Біздің ойымызша бұл дұрыс бағыт, өзіміздің еліміздегі саясаты дұрыс түсініп, жастар осы бағытпен жүріп жатыр деген осы ақпаратты айтып отқанымыз. Жақсы, Ғалымбек, жалпы жастардың қазір мамандық таңдауы қандай құндылықтарға, қандай ой тұжырымға негізделеді? Мысалы, мамандық таңдағанда жастар нені басшылық қылады жалпы қазір? Негізі қарағанда, мамандық таңдағанда менің өзімнің ойым, мен мысалы өзім таңдаған кезде, өзім келешекте арманым болған жас кезімде, оқыған кезде, яғни IT сферасында өте жақсы маман болсам екен деп. Яғни компьютерді білгім келді, жас кезімнен өзі компьютерді, жастарды да білесіздер ғой, ойынға қызығады ондай кезде. Содан өте келе, уақыт өте келе мен компьютерға қызығып, компьютер мамандығын таңдағанмын. Бұл енді жалпы жастардың арасында бір үрдіс деп айтуға болады ғой, осыны. Мен де бір толықтыра кетейін. Биыл біз үлкен жұмыс жасап жатырмыз. Мамандықтар навигаторы деген өзінше бір үлкен бір сондай бір инструмент дайындап жатырмыз. Онда кәдімгі біздің Қазақстанда осы кәсіптік техникалық білімдер беру ұйымдарының саны, ол әрқайсында қандай мамандықтан дайындалады, ол қандай біліктіліктен тұрады, ол мамандық жағы таңдаған адамға қандай мүмкіншілік береді. Оның жағы жалақысы орташа есеппен қанша болады. Қандай одан ары қарай, мысалы, жоғары білім алатын болса, қалай ол жылжиды, өзінің жағы оқу траекториясы қалай өзгереді. Сонда қоғамда бұл мамандықтың орны қандай? Барлық керекті нәрсе бар дейсіз ғой. Бәрі дайындалатындай бұл біз жасап жатырмыз, себебі ондай жұмысты да жүргізуіміз керек. Себебі көбінесе енді мысалы мектепке қамтамасыз етіп, соны біз өз қолдап жүргізіп отырсақ, ол дұрыс таңдауға жұмыс береді. Соның ішінде жағы айтайық, 4-5 жылдан кейін болатын құзыреттіліктермен, жағы біліктіліктермен мамандықтардың қандай болуы мүмкін, ол қандай колледжде болады мысалы.
егер енді мобильный істейміз ғой, көшеде елдер, балалар таңда басқа қалаға барады. Соның бәрін ескеріп, біз сондай жұмысты да жүргізуіміз керек, көзден қаса қылмауымыз керек. Енді менің ойымша, жастар мамандық таңдаған кезде, ертең сол мамандықпен жұмыс табалам ба деп, ең бірінші сол категориямен ойлау керек шығар деп. Прагматикалық ойлау керек. Прагматикалық, да. Өткені сөзін ашы керек. Жалпы бұрынғы жылдары қараған кезде қазір азайды, бірақ әлде де гуманитарлық салаға көп жастар өтініш беретін ол мәлім. Оның ішінде заңгері бар, экономист бар. Бірақ бұл қызық статистиканы келтірсем рұқсат болса. Заңгерге былтыр бір орынға 8 және 10 адам конкурсқа қатысқан екен. Ал мынандай бір мықты мамандық бар, орысша айтқан кезде обслуживание авиационных двигателей. Ол негізі ол мамандық бойынша халықаралық мында допуск алса, дүние жүзінде кез келген мемлекетте жұмыс істеп, жалақысы да дұрыс бір мықты бір маман болатын кісі. Ол мамандыққа екі орынға бір адам, сонда бір орынға жарты адам болып тұрған сияқты. Тапсырғаның бәрі түскендей болды ғой сонда. Иә, соның өзіне адам жетіспей, сондай бір осындай ескеру керек нәрселер бар дейсіз ғой. Жалпы Рамазан Сейхімұлы, мына жұртшылықтың қазіргі негізгі алаңдап отырған сауалы ол ұлттық бірыңғай тестілеу. Былтырғыдан қандай ерекшеліктер бар, биыл қандай дайындықтар жүргізіліп жатыр, осы туралы әңгімелесеңіз енді. Баршамызға мәлім, былтыр жаңа форматқа өттік. Жаңа форматтың ішінде ол 5 пән, 3 міндетті пән, оның ішіне Қазақстан тарихы кіреді, оқу сауаттылығы және математикалық сауаттылық. Ол халықаралық тәжірибе бойынша математикалық сауаттылық, оқу сауаттылығы деген ол алдағы келе жатқан, алдағы қатарғы елдердің 10 жыл бұрын енгізген дүние. Ал екі пән таңдауымен жалпы 120 сұрақ. 120 сұрақ, 140 ұпай алатын мүмкіншілік бар. Ол осы 2012 жылдан бастап тест сұрақтарға функционалдық сауаттылық осы бағытта енгізіліп, осы жылдан жылға көбейіп келе жатыр. Мысалы, екі пән таңдаудың ішінде негізі 30 сұрақ, 30 сұрақтың ішінде 10 сұрағы бір, я болмаса бір неше дұрыс жауаппен. Оның барлығы енгізіп атқан себебі, мына орысша айтқан кезде заучивание, зазубривание, содан бас тарту, бала ойлану керек, сұрақты оқыған кезде ойланып, өзі бір дұрыс жауап беруге осындай бағытта, осындай ықпал ету керек деп осыны енгізілді. Енді жұрттың көкейіндегі тағы бір сауал, мысалы былтыр дау туғызған, бұл алтын белгіге қатысты сауал еді. Биыл ол мәселе қалай шешіліп жатыр? Биыл ол мәселе шешілді, ресми түрде мен айтуға болады. 16 мамырда тиісті заң қабылданды, сол 26 бапқа алтын белгі тағы да басқа категория кісілерге байланысты. Биылдан бастап ресми түрде алтын белгі иегерлері бұрынғыдай абсолюттық басымдылық болмайды. Басымдылық тек қана ОБТ-ның нәтижесі бойынша алған ұпайлар тең болған жағдайда. Мысалы, ол былай қара сөзбен айтқан кезде, сізде менде сіз алтын белгі иегерісіз, мен алтын белгі иегері емеспін. Біз екеуміз ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысып, мысалы, 90 балл алдық. Екеуміз журналистикаға мамандығына баратын ойымыз бар, бірақ грант бар. Енді гранттың өзі шектеулі ғой, сондықтан сіз алтын белгі иегері болғаннан кейін, екеуміздің балымыз бірдей болғаннан кейін грантты сіз алып кетесіз. Жол беріледі. Да. Ал егер менде 91 балл болса, грантты мен алып кетемін. Бұл ауылға бөлінетін квотаға? Оған қатысы жоқ, ауылға бөлінетін 30% квота сақталған. Сондықтан онда да бір басымдық беріледі. Ол жерде ауылдық квота деген кезде ауылдан өзінің анықтамасы болса, сонда жалпы гранттың ішіндегі 30% тек қана ауылдың балдарына берілетін ол заң іске асырылып жатыр. Биылда оны қолданамыз, ол заңда сақталған бұл норма. Қарлығаш ханым, сіздің қосатыныңыз бар ма осы гранттарға байланысты биыл жоғары оқу орындарының? Енді биыл жоғары оқу орнының гранты жаңа айтып кеткендей көбеюде, 20 мыңға айтып кеттім, жаңа 50 мыңнан астам. Сондықтан барлық жоғары оқу орындары
өз жағынан дайын деп есептейміз. Жақсы. Енді тағы бір сұрақ бар, осы жерде мысалға жылдан жылға ауылда және мына қазақ тілді мектептерде бітірушілердің, мектеп бітіруші түлектердің саны артып келе жатыр. Бұл туралы қандай дайындықтар бар? Мысалға басымдықтар беріле ма? Статистика бар ма осыған байланысты? Статистика бар. Биыл біріншіден 10 мың түлекке көбейді былтырға қараған кезде. Қазақ тілді бітіргендер? Жалпы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысушылар. Да, қатысушылар, өтініш бергендер. Енді халықтың санында көтеріліп отқанының ол себебі бар. Былтыр 92 мың болса, биыл 102 мың түлектер өтініш берді. Соның ішінде өзімізге қуанышты хабар. 75% қазақ тілінде ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырамыз деген. Бұл жақсы көрсеткіш екен. Былтырғы статистика қараған кезде 5%-ға көтерілді бұл. Қалғаны орыс тілінде және биылғы жаңалық та ағылшын тілінде тапсыратын бірінші рет өзіміздің елімізде осындай бастама жолындамыз. Оған 46 үміткер өтініш беріп отыр. Сондықтан биыл ұлттық бірыңғай тестілеу 3 тілде өткізетін мүмкіндік. Енді ағылшын тіліне тапсыратын қызық екен. Бұл мысалға қандай мамандықтарға тапсырады, оның қандай ережелері бар, қандай ерекшеліктері бар? Басқа қазақ тілінде, орыс тілінде тапсыратындармен бірдей статусы. Барлық осы 175 мамандық бар. Классификаторда жоғары оқу орын мамандықтар солған барлығына ары қарай оқитын мүмкіншілігі бар. Енді ағылшын тілін тапсырған түлектердің оның бір артықшылығы, бізде академиялық кредиттік технологияға өткенбіз білім жүйесі, сондықтан бір кредитті өзіміздің еліміздің жоғары оқу орнында алса, екінші басқа кредиттерді шетелдегі оқу орындарда алатын мүмкіншілігі бар қазір. Енді сол ағылшын тілін тапсырған бала ол негізі ағылшын тілін еркін меңгеріп тұрған деп есептейміз ғой. Сондықтан ертең басқа шетелге барған кезде тілді үйрену қажеті жоқ, автоматтық түрде сол екінші, үшінші кредиттерін алып кетіп оқып қайтып елімізге оралатын жағдайы бар. Шетелдің жоғары оқу орындарын оқу мүмкіншілігі олай? Кредиттік жүйе бойынша. Енді осы жерден тағы бір сұрақ туындайды. Мына жаңа айтып кеттіңіз, 75% ол қазақ тілді мектептердің түлектері деп. Енді кейде осы қазақ тілді тапсырушылардың балы жоғары болғанымен түсе алмай жатады. Бірақ орыс тілді мектептердің түлектері мысалға төменгі балмен түсіп жатады. Бұның тепе-теңгеру үшін қандай механизмдер жасау керек? Министрліктің қандай жұмыстары бар осыған байланысты? Жаңа айтып кеткен жаңа нормативті құқықтық актілерге өзгеріс енгізілді. Сол бағытта жаңа Рамазан Сейхинович айтып кетті. Ол ақпараттық парақ. Себебі жаңағы талапкер жоғары оқу орнына құжатын тапсыруға келгенде қолында қағаз болады. Қағазда ол былтырғы конкурсты көреді, жаңағы грантқа бөлінген мөлшерді көреді. Сол жерде ол өзі мүмкіндігін өзі бағалау керек. Дұрыс таңдау жасау керек. Енді таңдау да бар. Бір жағы мысалға айталық қазақ тілді мектептің түлегі 100 балмен бір мамандыққа түсе алмаса, орыс тілді мектептің түлегі 70 балмен түсіп кетіп жатады, мысалға. Мүмкін бұл жерде енді жаңағы 75%-ке сәйкес мүмкін бөлінетін гранттардың да солай реттеу керек пе екен. Әр жыл сайын дау болады ғой осыған байланысты. Сұрағыңызды түсіндім. Мысалы, бір мамандыққа 100 грант бөлінсе, заңгер деп ойлайды. Соның ішінде мына қазақ тілінде 75% қазақ тілінде ұбт-ны тапсырып отқаннан кейін 70 сол заңгердің 75%-ы қазақ тобына беру керек. 25%-ын орыс тобына беру керек деген сұрақ қой түбінде. Енді сол ана бәсекелестік бірдей болу үшін, тепе-теңдік болу үшін осы ескеріле ме деп отырмын. Енді оның барлығысы жаңа конкурс өткізген кезде жаңағы алған бал деңгейі арқылы жаңа біз айтамыз ғой проходной бал сол шешіп отырған мамандыққа. Жақсы, енді сонсоң тағы бір мәселе мына апелляцияға байланысты. Кейде дау туындап жатады, қайта барып жатады. Биыл осы мәселе қалай қарастырылып жатыр? Апелляцияға беру мәселелері. Апелляция беру мәселесі ұлттық бірыңғай өткізу ережесі бойынша жыл сайын болатын болады. Ертесіне сағат 1-ге дейін апелляция беретін мүмкіншілік бар. Биыл да сақталады ол. Былтыр біз ұлттық бірыңғай тестілеуде қорымызда 84 мың сұрақ
тест сұрақтар болды. Соның ішінде 40 мың біз іске асырып, ұлттық бірыңғай тестілеуде қолдандық. Сол сұрақтарға 198 апелляциялық өтініш келді. 198-дің ішінде тең жартысы техникалық себептер бойынша. Қанағаттандырдыңыздар ма олар? Сонда қалғаны 90 сұрақтай мазмұны бойынша оны қанағаттандырып, бал қосылды. Бірақ ол 98 сұрақ дұрыс емес деп айтуға болмайды. Оның ішінде бір 2-3 сұрақ дұрыс емес болды, бірақ 98 өтініш сол сұраққа байланысты келіп түсті. Сондықтан біздің статистика бойынша мына жалпы ұлттық бұрынғай тестілеу сұрақтын қолданғанмен апелляцияны санаған кезде 0,02% болып тұр. Ол негізі дүниежүзі стандарт бойынша, тестология бойынша допустимый показатель дейді ғой. Енді абсолютный дұрыс деп ешқандай елде ондай болмайды. Ондай мүлтіксіз кемелдік жоқ дейсіз ғой. Yeah. Жақсы, енді осы әрине ОБТ-да мысалға жоғары бал алып, жоғары оқу орындарына түсу бәрінің арманы, бірақ оны жүзеге асыру бұл мектептегі, әсіресе орта мектептер мұғалімдеріне де байланысты. Мектеп мәселесі, мұғалім мәртебесі көп айтылады. Біздегі педагогтардың қазіргі деңгейі қалай, оларға жасалып жатқан әлеуметтік қолдау қалай, бұған байланысты не айта алар едіңіздер? Бірлесе келе жатқан реформалар педагог қызметкерлеріне өздеріңізге мәлім, жаңартылған бағдарлама бойынша 30% үстемақы алып жатқан кісілер бар. Және өзінің айлығын көтеру үшін ұлттық біліктілік тест, сол ұлттық бірін біліктілік тесттен намайынсен өткен кезде екінші этапы болады. Оны жергілікті атқарушы орғындар өздері қарастырып, мұғалімдер бар ішінде комиссияда өзін категориясын көтеретін мүмкіншілік бар. Сол категория көтерген кезде негізі жалпы 30-дан бастап 50%-ға дейін айлықтар көтерілетін мемлекет осындай бір осындай бағытта. Екен бұл да, иә. Мұғалімдер де сонда тест тапсырады ғой жалпы. Тест тапсырады, иә. Оны да сіздер жүзеге асырасыз. Оны біздің ұлттық тестілеу орталығы өткізеді. Осы 26 мамырда басталады. Қазір бізде қорымызға 60 мыңнан астам мұғалімдер тіркелді. Өзімізді тексеріп көрейік деп, тесттен өтіп көрейік деп. 64 өзіміздің бекетіміз бар. Елімізде сол жерде өткіземіз. Министрліктің өкілдерінің барлығы қазіргі таңда жергілікті жерде сол жұмысты атқарып, аудитория дейді, басқа техникалық құралдар бар, соның бәрін дайындап, өзіміздің мұғалімдерімізді жақсы комфорттық условия дейді, сол жерде өтуге жұмыс жасап жатырмыз қазір. Жақсы, дұрыс екен. Қазір жаңа мамандықтар келіп жатыр, соған байланысты біздің осы жүйеге шетелдің қандай тәжірибелер енгізіліп жатыр? Мына кәсіптік техникалық білім беруінде өзі үлкен өзгерістер болып жатыр соңғы 2 жылда. Ол бағана мен айтқаным, біз сол халықаралық талаптарға сай модульдік құзыреттілік жағы үрдісіне көшіп жатырмыз. Сонымен жағы мына жұмысшыларды да жұмыс нарықты тарту, соның жағы айқындап, соның сұранысына тура жүру, оқу бағдарламасын бірге даярлау. Сонымен қатар, мысалы, бұрынғыға ерекшелігі қазіргі жаңа оқу бағдарламаларын, олар деңгейлі болып атыр. Ол бірден жағы кем дегенде 3 жұмыс біліктілігін ескереді бірінші бастында. Соны игерген, мысалы, азамат соны алып, ары қарай өз жұмыс деп кетсе де, өз еркі болмаса, екінші деңгейде ол кәдімгі орта деңгейлік маман болып шығады, технолог, техник болып. Ал одан ары ол бағдарламаның аясында ол қолданбалы бакалавр жағы деңгейіне дейін шыға алады. Ол жағы шетелдің өзінің бір сондай бір бағдарламалары болған. Бізде сондайға көшіп жатырмыз да. Сонымен қатар айтайық, мына бізде оқу үрдісінен қазір оқытудың нәтижесін көздеу деген ол жағы әлемдік сондай бір талап. Соған біз көшіп, бізде сол өзгеріс қалыптастырып жатырмыз да. Сондай бір көп мәселелерді біз осы жағы халықаралық талаптарға байланысты. Айтайық, мына WorldSkills деген қозғалыс бар. Ол жағы жастар арасында
жағы, мына құзыреттілік маманның арасында жарыс қой. Оның өзі халықаралық деңгейде болғанының өзінің стандарттары, құзыреттілікке талабы бар. Ол жұмыстағы ең озат нәтиже. Соған байланысты мына оқу бағдарламалары бізде де шетелдегідей өзгеріп, соны ескеріп құрастырылады. Сондықтан бізде көп өзгерістер болып жатыр. Жақсы, енді жаңа сауалымызға қайта оралсақ, мына колледждерді жасау, мұғалімдердің біліктілігін арттыруға байланысты кәсіпқор холдингі қандай жұмыстар атқарып жатыр? Мына біздің өзіміздің жағы қарамағымызда үлкен бір жақсы колледж бар Атырауда. АПЕК Петротехник деген. Ол жағы мұнай газ саласына маман даярлайды. Егер соған келсек, бұл енді бір қуанатындай жағдай. Мына әлемде 50 жылдай үлкен сондай халықаралық корпорацияларға мамандарды тартатын компания бар, Firecroft деген. Сол өзі бір рейтинг шығарады. Себебі ол кәдімгі әлемде жұмыс істейді. Соның рейтингі бойынша біздің осы АПЕК Петротехник колледжі үздік 100 әлемдегі колледждің қатарына шықты. Жақсы көрсеткіш екен. Бір үлкен жетістік. Сонда мысалы бізде былтыр осы колледжде жағы біздің премьер-министр көріп, қарап, үлкен жақ топпен келіп. Соның соғысының тапсырмасы бойынша біз осы колледждің тәжірибесін кәдімгі бүкіл біздің колледждерге таратамыз. Сонымен қатар мына елбасының жағы ұлттық жағы жоспары бар ғой. Соның 77-ші қадамында бізде бір 10 базалық колледж тағайындалған. Міне соларды біз сондай қатарға шығарып, қалған колледждерді де сол деңгейін көтеріп, мына білім беру сапасы болсын, менеджменті жағы жаңа технологияларды енгізуіне байланысты үлкен жұмыс жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар жағы мына осы 2 жылдан бері біз 10 мыңнан астам инженер-педагогтарды колледждің біліктілік арттыру курстарынан өткіздік. Жақсы жұмыстар екен. Бастамаларыңызға сәттілік тілейміз. Құрметті қонақтар, енді бүгін біраз мәселені талқыладық. Біздің дәстүр бойынша баршаңызға ортақ сауал қойғым келіп отыр. Біздегі білім саласын дамыту үшін, адам ресурсын қалыптастыру үшін нақты үш қандай ұсыныс айтар едіңіз? Рамазан Сейхімұлы, сізден бастасақ. Біріншісі, алдыңғы қатардағы елдердің тәжірибесін өзіміздің еліміздегі жұмысымызға іске алып енгізу, ол біріншісі. Одан кейін мынау ғылым жағынан ғылымның үлесін өзіміздің экономикада көбейту керек болып тұр. Және үшіншісі, цифрлық Қазақстан дейді, менің ойымша келешек осы ақпараттық технология, компьютерлік бағдар бойынша, сондықтан өзіміздің саясатымыз, менің ойымша өзім қолдаймын, өткен техникалық мамандық ішінде ол осы мамандықтың барлығы кіреді, осыны жаңғырып, қарқында жұмыс жасап, ол біздің міндетіміз деп санаймын. Рахмет. Нұрғали Рахымғалиұлы, сіз қандай үш басымдықты айтар едіңіз? Ең бірінші, егер мысалы кәсіптік техникалық білім саласына келсек, мына қаржыландыру мәселесі. Сол көбінесе бізге жетіспейтін сол қаржы, материалдық техникалық базасын көтеруіміз керек, ең бірінші. Екінші жағы, мына мұғалімдерді оқыту мәселесіне көп көңіл бөлсек. Олардың деңгейін көтеріп, біліктілігін арттыру. Иә, біліктілігін арттырып, сонан кейін жағы материалдық ахуалын көтерсек, жалақысын. Үшінші жағы осы арасында мына бәсекені, рейтингті көп өткізуіміз керек. Сол әркім өзі колледж көріп тұру керек, қай деңгейде тұрғанын, қандай мәселені өзі жөндеу керек, соған көңіл аударуымыз керек. Бәсеке анықтау керек дейсіз бе? Қарлығаш Шайхметқызы, сіз қандай басымдықтар айтатыныңыз білім саласын дамыту үшін? Менің ойымша жоғары білім алам деген адамдарға қазір жол ашық, үлкен мүмкіндіктер бар. Әрбір жоғары оқу орындарында ондай үлкен мүмкіндіктер бар. Соны пайдалану білу керек. Және студент қатарына кіретін талапкерлер. Ғалымбек, сен қандай қадамдарды айтар едің? Мен білім бағдарындағы әріптестеріммен қосылайын, тек айта кететін бірақ жағдай.
оқиым деген ынтасы бар студентке жөнді бағдар берсе, бәрі жөнді болады деген ойдам. Мәнді мағыналы ой-пікірлеріңіз бен бөліскендерің үшін бәріңізге көп рахмет айтамыз, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Атақты Шоқан Уәлихановтың халықтың кемеліне келіп өркендеп өсіп өну үшін ең алдымен азаттық пен білім қажет деген ұлағатты сөзі бар екен. Олай болса елдігіміз бен егемендігімізді нығайтып, алға даму үшін ең қажетті білім саласына бәріміз жанашыр болып, оған үлес қосайық. Құрметті көрермен, сіздер болашаққа бағдар хабарын көрдіңіздер. Келесі кездескенше аман сау болайық.